Ресми мәліметтерге сүйенсек, 2-ші дүниежүзілік соғыс кезінде қазақстандық 500 жауынгер Кеңес одағының батыры атағына ие болған. Оның 22-сі Сыр өңірінің азаматтары. Жеңіс күні мерекесі қарсаңында біз ең жоғары наградаға ие болған батырлардың есімін жаңғыртып, ерлік істерін дәріптеуді қолға алдық. Бұл бүгінгі ұрпақ парызы. Мемлекет алдында көрсеткен жанқиярлығы жеке немесе ұжымдық ерлік үшін берілетін ең жоғарғы ерекшелік белгісі. Бұл награда ең алғаш 1934 жылы 20 сәуірде полярлық Челюскин мұзжарғыш кемесін құтқарушылар тобындағы 7 адамға берілген. Тарихи деректерге сүйенсек, КСРО кезінде Кеңес одағының батыр атағын 12862 адам алса, оның ішінде 154 жауынгер бұл атаққа 2 мәрте ие болған. Екінші дүниежүзілік соғысқа Қазалы ауданынан 11 мыңға жуық азамат аттанып, елдік пен ерліктің, қайсарлық пен қаһармандықтың үлгісін көрсетті. Олардың арасында 5 азаматқа ерен ерлігі үшін Кеңес одағының батыры атағы берілген. Олар Үрмәш Түктібаев, Яков Михайлюк, Мақаш Балмағанбетов, Владимир Часнов, Геннадий Шляпин. Қазалыдан шыққан қаһармандардың мүсіні бүгінде аудан орталығындағы Жеңіс саябағында тұр. Қазалыдан шыққан Кеңес одағы батырларының бірі Үрмәш Түктібаев. Ол 1917 жылы 17 қарашада Сарой қазіргі Түктібаев ауылында дүниеге келген. 6 кластық білім алған бозбала колхоз жұмысына белсене араласады. 1941 жылдың шілде айында Қазалылық әскери комиссариат арқылы майданға аттанады. Жау жүрек жауынгер алғашқы кезде пулеметші, кейін пулеметшілер бөлімшесінің командирі болған. Үрмәш Түктібаев солтүстік батыс майданында неміс фашистеріне қарсы кескілескен шайқас кезінде жау қолынан қаза табады. Ол Латвияның Лудзик ауданы Перское деревнясындағы бауырластар зиратына жерленген. Қазалылық қаһарманға Кеңес одағы жоғары кеңесі президиумының 1945 жылғы 24 наурыздағы жарлығымен Кеңес одағының батыр атағы берілді. Қазалыдағы тіректі елді мекендердің біріне Кеңес одағының батыры Үрмәш Түктібаевтың аты берілген. Және ауылдағы орталықтағы мына көше мен білім ошағы да батыр атымен аталады. Тірлігі өрге басқан, бірлігі жарасқан бұл елді мекенде бүгінде 2000-ға жуық тұрғын тұрады. Және бір ерекшелігі Үрмәш Түктібаев ауылы ел аузында егіздер ауылы атанып кеткен. Батыр елі аталымымен қатар біздің елде осы жердің елдің киелігі ма, қасиеті ма, осы жерде осы егіздер ауыл деп аталады. Осы жерде көптеген аналарымыз, қарындастарымыз, жеңгелеріміз алтын құрсақты осы жерде егіз үшемдерді осы жерге өмірге келіп алды. 27 жұп егіз бар дейді. Осы Қазақстан бойынша осы Атырау қаласынан содан кейін біздің ауылда айтады осы екінші орында осы егіздер ауылы. Қариялы, даналы, жастары саналы, қыздары қылықты осындай еліміздің ауыз бірлік ынтымағы жарасқан. Егінмен айналысады, осы жерде 2000 гектарға жуық күріш егіледі. Оның үстіне мынау мал шаруашылығы бар, жеке кәсіпкерлер бар, құс балығы бар дегенде жалпы осы жерде төрт түлік малмен егінмен айналысады. Иә, батыр атындағы ауылдың болашағы жарқын, себебі елде игі бастамалар мен жарқын жобалар жүзеге асырылуда. Ауылдың әрбір тұрғыны Кеңес одағы батыры Үрмәш Түктібаев атындағы елді мекенде тұратынын мақтанышпен айтады. Әкім Жолтаев, Ғалымжан Қожақов, Төреқан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.